Ал нөмірі 25-ші мектепте балалар жылы аясында жас дарынды әнші Сезім Сапарбектің жеке концерті өтті. Онда әншілердің репертуарындағы туған жер, табиғат туралы әсем әндер шырқалды. Кештің куәсі болып қайтқан тілшіміз жалғастырсын. Сезім Сапарбек қаламыздағы нөмірі 25-ші мектептің 6-шы сыныбында оқиды. Ол 5 жасынан ән айтады. Вокал үйірмесіне қатысып, түрлі деңгейдегі конкурстарда бақ сынап жүр. Мамам көбінесе халыған тыңдаған ұнайды. Сондай өлеңдерді көп айтам өзімді. Мәселен, кімдерді, қандай әндер? Халық әншілері Роза Бағланова. Бүгін ол кісінің әнін арнаймын. Ақмаңдайым әнін. Қызымын елдің бақытын тапқан өнерден кешінде Сезіммен қатар мектептің басқа да оқушылары өнерлерін ортаға салды. Айта кетейік, Сезім Сапарбек жақында ғана Ақтөбеде өткен Роза Бағланованың 100 жылдығына арналған Ақмаңдайлым сайысында республика бойынша гран-приге ие болды. Бағдарламам ба деп айтам ба, бұл бірінші концерт емес бізде. Бұдан бірнеше жыл бұрын Ерасыл деген баланың жеке концерті болған. Одан кейін Шыңғыс Асығатұлы бала дауысына қатысқан, оған Гауһар Мұзафар, Гауһар бала дауысынан білесіздер, ол баланда жеке концерті берілді. Жалпы тәуелсіздіктің 30 жылдығына мектебімізде ән жинағын шығарғанбыз. Енді мектебімізде шығармашылық жұмыстар жүріп жатады. Соның ішінен бір бөлігі мынау бүгінгі мақсатымыз осы бір баламен өзінің отанға деген, елге деген өзінің сүйіспеншілігін көрсету. Әртүрлі сайыстарға қатысып, өзінің өнерімен танылған бала. Қоржыны тек қана осы өнерменен толтырып келе жатқан баламыздың алдағы уақытта да үлкен сахналарда өнерін көрсетіп, еліміздің атын танытатын мықты әртіс болуына тілектеспіз. Жалпы нөмірі 25-ші мектепте 2000-ға жуық бала оқиды. Олардың 50-ден астамы музыка үйірмесіне қатысады екен. Самал Қалиқызы, Алексей Мехедов, Ертіс ақпарат.